Вакцинаның адамның жыныстық жүйесіне, фертильді функциясына, яғни бала сүйе мүмкіншілігіне еш әсері жоқ. Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің жалпы иммунология кафедрасының менгерушісі Эльмира Битанова осылай дей. Керісінше, өз денсаулығына жауапкершілікпен қарайтын әрбір азаматты вакцина алуға шақырды. Жалпы мамандар ел арасында коронавирус вакцинасына қатысты тарап кеткен қауесеттерге құлақ аспау керектігін ескертті. Коронавирус індетін жұқтырғандардың иіс сезу, дәм сезу қабілетінен айырылатыны баршаға мәлім. Себебі ауыз қуысындағы, мұрындағы соған жауапты бездер жасушалар зардап шегеді. Жөтелдің құрғақ болуы да сол себептен қауіпті індет шырышты бөлетін бездерді зақымдайды екен. Яғни коронавирустық жұқпаның бездерге әсері бар дейді иммунолог. Көптеген ғылыми дәлелді мақалаларда бұл жұқпалы дерттің жыныстық бездерге де әсері бар екенін көрсетеді. Сондықтан бедеуліктен қорыққан адамдар, одан абай болған адамдар керісінше вакцинаны қабылдау керек деген пікірде. Вакцина деген ол тек қана иммунды жүйені белсендіру, арнайы түрде белсендіру механизм. Онкологияға да генетиканың еш қатысы жоқ бұл жерде. Және екінші ретте, егер біз коронавирусты жұқпамен кездессек, өте белсенді жауап береді иммунды жүйе, және ол оны жояды, қоздырғышты. Ал енді бедеулікке, жыныстық жүйеге ешқандай әсері жоқ бұның. Нейрохирург дәрігер Мыңжылқы Сайлауұлы да халықты жалған ақпараттарға сенбеуге шақырады. Жас әйелдерде болашақта бедеулік пайда болуы мүмкін. Генетикалық код өзгеріп, ауру шақыруы ықтимал деген қауесеттерге құлақ аспау керектігін ескертті. Өйткені вакцина алған адамдар індетке шалдыққан күннің өзінде оларда ауру жеңіл түрде өтіп жатқанын тілге тиек етті. Вакцина салғаннан кейін ол вирустың бөлшегі, енді коронавирустың өзі бедеулік шақырмаса, ол аутоиммунды басқа да генетикалық аурулар шақырмайтын болса, вакцина да ондай аурулар шақырмау керек деген сенімділікпен мен өз басым өзіме осы коронавирустық вакцинаның екі компонентін салдырған болатын. Вакцина қандай да бір ауру шақырады деген нәрсеге сенбей, өздеріңіздің денсаулықтарыңызға өздеріңіз жауапсыздар. Мамандар сондай-ақ еліміздегі вакциналардың белгілі платформаларда жасалып жатқанын, олар 15 жылдан астам тексерістен өткенін мәлімдеді. Екпелер қандай да бір ауру шақырды деген ақпараттың осы күнге дейін болмағанын алға тартты. Сол себепті де халықты жаппай вакцина алуға үндеп отыр. Сая Меңдеке, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.